Братишка, бергеш. Ассалаумағалейкум, братан. Уалейкум ассалам. От шалды ма? Давай, кеттік. Ей, дұрыстап, ей. Райондағы Бақош, братан. Сол тілік шешіп берсең, гориллаң мен темекіңді алып беремін. Алданып қалады деп тұрсың ба? Стоит емес қой мына тірлікке. Жанына қоссай бірдеңе. Не әперейін, братан? Чупа чупс ба, бірдеңе әперсең. Братишка, 2007-2008-дер тиіссе, маған айт. Маш, братан, өзің 95 емессің бе сен? Жылым 95 болса да, понятно, 2008 ме? Е, мына, братан, қап қара болып қаяқта шықтың? Бүгін тірлік бар кешке. Қандай тірлік? Цветной вечеринка, қатын айт. Бір нәрсе құртып тұр. Не ол? Жүрегім ақ болып тұр да деп. Ақшаны бересің или мына машинаны маған қалдырып кетесің. Е, ырыңдамай. Папа, бере салшы машинаның кілтін, өтініш, балалар қарап. Ұят жоқ па сенде? Азаннан кешке шейін